Мейрамбек Беспаев көптеген қыздардың алғашқы махаббаты. Ал ең алғашқы махаббат басталады партадан деген өлең бар. Ол өлеңнің сізге қатысы бар ма? Қатысы бар шығар, барлық балаларға қатысы бар деп ойлаймын партаға. Кім ол кезде жақсы оқиды, соған ғашық етіп қойды. Кім жақсы оқыды? Білмеймін, бізде бір 2-3 қыз жақсы оқыды ғой, солардың бәрін жақсы көретін еді. Аттары кім? Бізде жақсы оқығандар кімдер еді? Алтынай жақсы оқыды, Айгүл Шакирова қатты оқыды. Қымбатты Мейрамбек мырза, қатты оқыған қызды қарсылайық. Да? Айгүл Шакирова. Саламатсыздар ма? Айтқыла Айгүл Шакирова қатты оқығандар кімдер? Қалайсың Айгүл? Жақсы. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Мына жаққа келе қалыңыз. Орныңызға бара беріңіз. Қайдан білесіз? Иә, Айгүл іші бізге жақын тұратын көршіміз біз. Бірге өстік. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, қатты оққан қыздарға ғашық болатынбыз деп. Иә, кім жақсы оқып, соның бәріне ғашық бола беретін. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Қош келдіңіз. Бала Мейрамбек қандай болды? Сіздің көзіңізде. Біз бала болдық. Жақсы дос болдық. Алма ағаштың астына ойнауға шақырды ма? Үйде дискотека жасайтынбыз. Мейрамбектің үйінде, есіңде ма? Тағы да Айгүл деген көрші қыз болатын. Бір класта оқыдық. Жиі жиналатынбыз. Түрлі-түрлі хаттар келетін Мейрамбекке. Сол кезде? Иә. Дискотека болатын деп айтып қалдыңыз. Мейрамбек мырза қалай биледі? Күшті билейді. Ой, қой қылсын, бізден биш шықпады ғой. Енді қазір әртүрлі бағдарламаларда, бейнебаяндарда үнемі Мейрамбек мырзаны көріп отырасыз. Мақтан тұтамыз. Мақтанасыз, марқаясыз. Әлбетте. Тамаша. Жақсы, сізге мың да бір алғыс айтамыз. Тараздың төрінен бүгінгі біздің шақыртуымызды қабыл алып, Мейрамбек мырзаны сыйлап, бүкіл шаруаны жинап, уақытты қиып, осы алғашқының төрінен табылғаныңызға алғыс айтамыз. Қымбатты көрермен, қошемет деп қояйық. Рахмет. Кетті ма Айгүл қазір? Рахмет сізге.